15-ші қаңтардан бастап Әл-Фараби даңғылындағы көлік жылдамдығы сағатына 60 шақырымға шектелген еді. Бұл өзгеріс қоғам арасында қызу талқыға түскені рас. Бір топ жақтаса, қалғандары кері пікір білдірген. Дегенмен бүгін қала әкімі көптің көкейінде жүрген сұраққа есептік кездесуде жауап берді. Оның сөзінше жол апаты көп жағдайда жылдамдықты асырғаннан болады. Сондықтан шаһар басшысы Бауыржан Байбек жол ережесіне түбегейлі өзгеріс енгізудің уақыты жеткенін түсіндірді. Бұдан былай қалада бір бағытты жолдар саны артып, тіпті кей көшелерде жылдамдық сағатына 40 шақырымға дейін төмендейді деді. В Алматы количество ДТП. Біз 2 жыл бұрын 2 бағытты көшелерді енгізуді қолға алдық. Нәтижесінде Құрманғазы көшесіндегі жол апаттары 41% азайса, Шевченко көшесіндегі оқиғалар 4 есеге төмендеген. Өткен жылы бір бағытты жолды 8 көшеге енгіздік. Яғни қала көшелерінде жылдамдыққа баса мән бердік. Оның ішінде Әл-Фараби даңғылда бар. Мәселен, онда жылдамдықты төмендеткелі бері жол апаты 2,7% азайды. Биыл Vision Zero атты кешенді жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін бағдарлама қолға алынады. Біз темір тұлпар иелерін жылдамдықты мәжбүрлі түрде түсіруге шақырамыз. Алматыда әсіресе қоғам көлік мәселесі маңызды деген қала әкімі атқарылып жатқан тірлікті жүкке тізді. Субсидия арқасында автопарктер 86%-ға жаңартылған. Өткен жыл іске қосылған БРТ жолағымен күніне 100 мың жолаушы жүреді деді әкім. Сондай-ақ жеңіл рельсті көлік бойынша байқаудың бірінші кезеңі аяқталып, биыл оның құрылысын салу үшін жерлерді алу басталады. Оған қоса қос метроның құрылысы ары қарай жалғасады. Егер Достық және Сарыарқа станциялары қосылса, күніне бас аяғы 86 мың жолаушыны тасуға мүмкіндік береді. За 3 года построено 42 километра новых дорог. 3 жыл ішінде 42 шақырым жаңа жол салынды. 6,6 шақырым көшеге күрделі жөндеу жүргізілсе, ал 460 шақырымды орайтын 539 көшеге орташа жөндеу жасалды. Бір жерасты өткелі және 10 жүргінші көпірі салынды. 39 жерасты өткелі күрделі жөндеуден өтіп, онда бейнебақылау камералары қойылды. Соңғы 10 жылда 30 жол айырығы салынды. Биыл тағы біреуі іске қосылды. Алатаудың баурайындағы қаланың сел қауіпсіздігі де назардан тыс қалмады. 2020 жылға қарай 31 қызыл су басу қаупі бар нысанға 150 хабар бергіш құрылғы орнатылмақ. Ал биыл Ақсай және Аюсай шатқалдарында бөгеттің құрылысы басталады. Селден сақтану үшін 9 мариналық көлдің су ағызылған. Одан бөлек қоғамдағы тыныштықты қамтамасыз ету жайында сөз болды. Соңғы 3 жылда тәртіп сақшылары техникалық тұрғыда 87%-ға жасақталды. Бұл елдегі жоғары көрсеткіш деді Байбек. Ол үшін жергілікті бюджеттен 14 миллиард теңге бөлінген. Ал ісіне жүрдім бардым қарап, пара алатын полицейлер бірден жұмыстан босатылады деп қысқа қайырды. Внедряют цифровые технологии. Қауіпсіздікті қамтамасыз етуде сандық технологияны енгізіп жатырмыз. Бұл адами факторды қысқартып, жемқорлықтың болмауына септігін тигізеді. Қалада 119 мың бейнебақылау камерасы орнатылса, 2020 жылы тағы да халық көп жиналатын орындарда 1000 орнатылады. Мәселен, олардың көмегімен былтыр 1500-ден астам қылмыстық іс ашылды. Осылайша қала билігі мен полицейлер барынша ашық болып, халықтың сеніміне кіруі керек. Айтпақшы, қаланың экономикалық қарқыны қалыпты. Әлемдік Doing Business халықаралық банкінің рейтингісінде Алматы 28-ші орынға табан тіреген. Өткен жылы өзін өзі жұмыспен қамтыған 22 мың адам салықтық есепке тұрды. Көлеңкелі бизнестің көзі жойылып, салық кодексіндегі өзгерістердің арқасында бюджет көлемі 8,5%-ға, яғни 1,9 триллион теңгеге артқан. Шадыр Омаржан, Мұрат Тайжан, Влад Шишко, Алматы телеарнасы.